саламатсыздар ма сүйкімді қаншайымдар мен қанзадалар. менің сабағыма қош келдіңіздер дегім келеді күндегідей каналға тіркеліп лайк басып комментарий жазуды ұмытпаймыз бүгінгі сабақ қазақ тілі төртінші сынып қоршаған ортаны қорғаймын жіктеу есімдіктерінің септелуі 47-ші жаттығу мәтінді оқы гүлді жылма ботам бір күні әжем жүре ғой ботам жалбыз теріп келейік деді жалбыз деген немене деп таңырқай қалдым ол дәрі жасайтын шы, өсімдік көлдің маңайындағы ойпаңда өседі барған соң көресің әжем айтқан жерге келдік жалбызды маған көрсетіп өзі тере бастады менің көзім жайқалып тұрған түрлі түсті гүлдерге түсті қызығып кеттім де бір бірлеп үзіп тере бастадым әжем көріп гүлді көкті жұлмайды балам солып қалады қатыгездікке барма жаным деді мен мән бермей гүлді тере бердім бір кезде әжем қасыма келді уысымдағы гүлдерді қолына алып сабағынан тамып тұрған тамшыны көрсетті міне көремісің гүлдер жылап тұр ғой деді біздің қандай жазығымыз бар неге тисесің деп жылап тұрғандай көрініп кетті маған мен гүлдерді аяп кеттім жұлғаныма өкініп тұрдым мәтіннің тақырыбы оның мазмұнына сай келе ме өз ойыңды дәлелде мәтіндегі негізгі ойды анықта мәтіннен жіктеу есімдіктерін тап қарамен жазылған есімдік, есімдіктерді өзара салыстыр оларға сұрақ қойып қай септікте тұрғанын айт мұнда бірінші мәтін тақырыбы мен мазмұн сәйкес келеді екінші мәтіндегі негізгі ой табиғатты қорғау бұнда жүктеу есімдіктері ол және мен деген сөздер ал қарамен жазылған сөздер мен маған және менің мен жүктеу есімдігі атау септігінде тұр менің ілік септігінің жалғауы жалғанып тұр маған деген сөз барыс септігінің ға деген жалғауы жалғанып тұр 48-ші жаттығу есімдер, есімдіктердің септелуін оқы олардың септелуінде қандай өзгешелік бар атау септік кім мен сен ол біз ілік септік кімнің менің сенің оның біздің барыс септі кімге маған саған оған бізге табыс септігі кімді Не, мені сені оны бізді жатыс септік кімде менде сенде онда бізде шығыс септік кімнен менен сенен одан бізден көмектес септік кіммен менмен сенімен онымен бізбен яғни бұнда біз деген сөз ол көпше түрінде айтылып тұр қырық тоғызыншы жаттығу көп нүктенің орнына жіктеу есімдігін тиісті септік жалғауына қойып сөйлемдерді көшіріп жаз яғни балалар мына сөйлемде оның оны мен және ол деген сөздерді қойып жазамыз жалбыз наурыз айының аяғында өсе бастайды оның дымқыл шалғынды жерлерде кездеседі ол оның дәрілік маңызы зор оны бүйрек ауруына суық дегенде ем үшін қолданады мен ауырғанда оның тұнбасын іштім жалбыз маған ұнайды жіктеу есімдіктерінің астынсыз оларға сұрақ қой қай септік екенін айт бұнда табыс септігі оны ілік септігіні оның атау септігі мен және ол сөздері келесі елуінші жаттығу жіктеу өсімдіктерін сұрақтардың ыңғайына қарай өзгертіп жаз неліктен солай өзгерткеніңді дәлелде балалар мында сұрақтармен жазылып тұр жікте есімдіктері солай өзгертіп жазамыз ол кіммен кездесу яғни онымен кездесу оған тағылады маған ұнайды сенің киімің мені таппады одан көлемдірек саған бармақшы елу бірінші жаттығу берілген есімдіктерді қатыстырып сөйлем құра біз мектепке сабаққа бардық сенің мектебің алыс екен оған көмектескім келді балалар мына жерде сабаққа деген сөзде алыс екен деген сөздерде сәл қате кетіпті компьютер болғандықтан оны жөндей алмаймыз өздеріңіз қатесіз дұрыстап жазып алыңыздар елу екінші жаттығу қоршаған ортаны қорғау үшін не істеу керектігін жаз қоршаған ортаны қорғау үшін бірінші ағаштың бұтақтарын сындырма екінші гүлдерді жылма, айналаға қоқыс тастама құстарға тиіспе өзен көлге қоқыс тастама балалар осымен сабақ аяқталды сабақ комментарий жазуды ұмытпаңыздар сіздердің комментарий жазғандарыңыз маған қатты ұнайды барлықтарыңызға рахмет